Ал өткен бағдарламалардың бірінде маған қыз ұнады, үміткер жақсы, тіпті сөз салуға дайынмын деген Саматтың қандай жаңалығы бар? Келіңіз. Қал жағдайыңыз қалай? Саламат, Санахан. Жақсы. Амансыз ба? Иә, сәл кішкене көңіл күйім болмай жүр. Не болып қалды көңіліңізге? Енді үміткерім, енді ашығын айтқан дұрыс шығар бір шетінен. Жұмбақтамай, оны жұмбақтайтын ештеңе жоқ. Үміткерімді мына жерден тұрып тосада алмаймын. Оның белгілі бір себептері бар. Иә, барлығына түсінікті болу үшін айтып өтейік. Бүгін Сымбат бізге келген жоқ, келмейді да. Бір апта біз күткен болатынбыз, ортаға шығатын шығар, таныстық жақсы жалғасып жатқан секілді. Еді, бірақ қазір біздің көріп отырғанымыз Саматтың өзі жалғыз. Айтып өтіңіз, ортада не әңгіме болды, неге келмеді? Енді біз дайын болдық бәріне екеміз. Уақыт жетпеді деп ойлаймын. Бұл Сымбат осы Алматыға қаласына келгеніне бір ай ғана уақыт болған екен. Бір айдың ішінде бізге сәл уақыт жетпей қалды. Мен ойлаймын, бір 2-7-дей уақыт керек пе еді кішкене сәл. 2-7-дей уақыт болғанда бәрі жақсы болып кетер ме еді, может, осы жерде қалып қалар ма еді Алматы қаласында. Мен өзім ұсыныс жасайын деп жүргем, дайындалып жүрдім жұп болуға, алдында айтып өткендей. Өте жақсы қыз, өте керемет қыз, тәрбиелі қыз. Мен ойымдағы қыз болды да. Ата-анам да сұрады, қандай қыз дегенсің, бәрін түсіндіріп жақсы айтып берген болатын. Осы жерде қатысушыларға да бәрін түсіндіріп. Екі апта не нәрсеге жетпей қалды дейсіз? Екі апта осы міне бүгін сәрсенбі ғой. Жұма күні болу керек, қателеспесем, сөйлескен болатынбыз. Телефонмен жаңағы серьезно сөйлескенде болатынбыз. Ол кезде айттым, мен Астанаға кеттім, туған күні болатын 20-сы күні, 20 октябрь күні. Туған күні болатын, Астанаға кеттім деді, келем деді маған бірақ. Келем деді, мен айтқан болатын, хорошо күтем, асыға күтем деген болатын енді. Ата-анас қарсы болыпты ана ханым жүрде. Ата-анас айтыпты, сен қалада тұратын. Мен ойымша бұл жерде қалада тұратын тұрақты орны жоқ. Алматыда? Алматыда, иә, Алматыда тұрақты орны жоқ. Өз айтқан болатын, мен кездескен кезде, менде жұмыс іздеп жүрмін деді. Жұмыс таба алмағандықтан болу керек. Астанаға барып, біраз ата-анасымен сөйлесейін деген болу керек болатын. Ата-анасы айтыпты, жібере алмаймыз, қызым бармайсын дегендей түсіндірген. Енді ол жағы түсінікті, ата-анасы қарсы болса, бірақ сөз салатындай ол қызға деген сіздің сезіміңіз болды ма, бар ма қазірде? Ұнату? Иә, ана ханым өте жаңағы көңілі ашық болғаннан кейін, өте тәрбиелі қыз болғаннан кейін мен болашағымды көре бастадым. Болашағымды елестете бастадым. Ұнады? Ата-анама иә, жақсы келін деп мен уже таңдап қойған болатынмын. Жанерке, қолыңызды көтердіңіз. Иә, Саматқа сұрағым бар еді. Самат, енді айтып отырсың ғой, келмей қалды, кетіп қалды дегендей. Енді қарашы, өзің осы жасқа дейін, Самат, өзің адамды кездестірген жоқсың, біраз күтіп жүрсің деген сияқты, өмірде де осы жобаға іздеп келдің. Енді сол адамды кездестіріп отырсың, көңілінен шығып отыр, көңіл күйің түсіп отыр дегендей. Неге сол қызға аяғына дейін күреспеске? Неліктен, неге до конца күреспейсің, егер уже өзің адамдың кездестіріп тұрсаң? Сені қазір не ұстап тұр? Осы жоба ұстап тұр ма? Өте жақсы сұрақ. Иә, мен ол сұрақты да өзім жақсы ойландым. Неге Астанаға бармасқа деп артынан жүр, Астанаға барып алып келсем ба деп. Жақсы, былай жасайық біз қазір, әңгімені жалғастырамыз, жарнамаға кетуіміз керек. Басқа қатысушылар емес, нақты сол сұрақты Жанерке неге қойып отыр екен, басқа тақырыпты, я болмаса бір адамды меңзеп айтып отыр ма, жарнамадан кейін білетін боласыздар. Жарнамадан кейін студияға қайта оралды, ортада Самат, Сымбат келген жоқ, ата-анасы қарсы дейді, бірақ жаңа Жанерке сұрақ қойған болатын, неге соңына дейін күреспеске? Сөзіңізді бөлген едім, жалғастыра беріңіз. Өте орынды сұрақ, оған мен өзім де қойған болатын. Астанаға неге бармасқа? Маған ана ханым жаңа айтып өттім, маған сәл екемізге уақыт жетпей қалды. Бір жеті ғана екеміз кететін алдында, бір жеті бұрын ғана біз бір ақ рет қана кездескен болатынбыз. Үш күннен кейін Астанаға ұшып кетті кездескеннен кейін. Мен ойладым өзім,
оның алдында бір 2-7 орын кездесі, бір 3-4 рет кездескен кезде мүмкін қалатындай мен жасармедім. Қалатындай бір көндіремедім, ата-анасына өзде бір біраз ауыз сөз айтама деп ойлаған едім. Сәл уақыт жетпей қалды. Тек қана себеп уақыт дейсіз ба? Шығарып қалдыңыз ба? Жоқ, ол айтқан болатын. Тауға барамыз, одан ары қарай Астанаға ұшып кетемін деген болатын. Тауға шығып достарымызбен потом Астанаға кетемін деген болатын. Жақсы, Мадина. Микрофон бере қойыңыздаршы. Мына жақта не көріп отырмыз? Мен келген қыз баласына келгеніне өкінген сияқты болып тұрды. Жалпы мен қазір сізге айтқым келеді, Саматаға. Неге барғым келді, бірақ бармадым дейсіз, неге сол нәрсені істемедіңіз? Мүмкін ол Астанаға әдейі кеткен шығар, сіз тексеру үшін, сіздің сезіміңіз тексеру үшін. Мүмкін ол сізді күтіп отырған шығар, сол жерде күнде кешке қарай есіктің алдында келіп қала ма, Самат, осы менің артымнан әкешімді көндіруге деген нәрселерді жасағысы, соны күтіп отырған шығар. Неге ондай сізде, неге андай жігіттік поступок жоқ? Өте орынды сұрақ қой, Мадина, сен де қыз баласың, бәрі сөйтіп ойлайтын шығар, мен ойымша. Ол айтып отырмын ғой, мына жерде тұрақты орны жоқ болғаннан кейін, мына жерде тұрақты жұмысы жоқ. Мысалға мен Астанаға бардым дейікші, жерді айтып, мен өзім солай елестеттім да, мен бардым Астанаға, иә. Екінші рет кездестік екеміз. Ол екеміз бір-біріміз дұрыстап танымаймыз да, ол мен артына сразу келе салады деп ойламаймын ол жерде ше. Бардым жарайды, екеміз сөйлестік, мен көндіргендей болдым. Ол мына жаққа келеді, қай жерге келеді, не үшін келеді? Ол мен үшін мына жерге ешқандай жұмысы, үй тұрақты үй жоқ болса, мен үшін келеді деп ойламаймын. Өйткені ата-анасы айтып отыр екен, сенің ешқандай жұмысың жоқ, мына жерде тұратын тұрақты жерің жоқ болғаннан кейін, сен ешқашан қызын ешқалай жібере алмаймыз деп айтқан болатын ата-анасы оның. Бұрындары негізі ата-ана қарсы болған кезде жігіт адамның мен-мендігімен қыз баланы алып кеткен болып, қазір бақытты отқан отбасылар бар да. Сіздерде мысалы сізге қарап отырсам, сіздің мен-мендігіңіз жоқ сияқты, бір істеймін мен осы қызды алам. Менің адамым ба, мен бұны қалай да болса көндіріп алам дейтін нәрселер болу керек қой. Иә, ата-аналар қарсы болады, бірақ сіз ата-анамен тұрмайсыз ғой. Сізде болашақ, иә, ата-анам қадірлеу керек, түсінемін ол жағын. Ата-анаңды айтқанын тыңдау керек, бірақ ата-ана өмір бақи сіздермен бірге емес қой. Сіздерде балашаға болуларыңыз керек, балашағалы болуларыңыз керек, сіздерде ата-ана болуларыңыз керек. Сол үшін қазір отырсыз ғой осы жерде. Мысалы, ренжімен сен жасыңыз 30-да, иә? 30-да мысалы мақал бар ғой, 30-да орда бұзбаған 40-та қамал алмайды дейді ғой. Енді сол нәрсені келтіріп тұрсыз да қазір. Жалпы бұл жерде Мадина қарындасым, бұл жерде қыздан мен сұраған болатын, жақсы сөйлестік екеміз. Қыздан сұрадым, менде кішкене мен может саған бір көңілінен шықпаған шығар, мен айтады, Самат, сенен ешқандай іштеңе жоқ дейді да, ешқандай себеп жоқ. Бұл жерде мен бара алмаймын дейді, өз нағы айтып отыр, бара алмаймын дейді. Бір шетінен ата анам жібермейді, бір шетінен бармаймын дейді, болды. Қыздың жасы нешеде еді? 25-ке толады. 25-ке енді толады, иә. Енді кішкене уақыт жетпей қалды дейсіз, екі апта тағы да керек еді. Сол екі аптаның әйтеуір бір амалын тауып, жағдайын жасап көруге тырысып көрмедіңіз бе? Жоқ, бізге екі апта, ол өзі уже определенный уақытсыз болды ма екен, Астанаға барып туған күн жасайтын болған екен, бұл қыз түсінігім бойынша достары сол жақта болғаннан кейін сол жаққа туған күн жасайтын болған екен. Ол кетемін деп бәрібір кетіп қалар еді ғой сол 20-сы күні. Одан келемін деп маған айтты. Одан мен тосып жүрдім, қашан келесің, міне деп уже айтты, міне пятница күні мен келемін. Понедельник күні екеуміз эфирға шығамыз деді. Мен тостым, звондадым, қайдасың десем, Саматты ренжімен мен келе алмаймын, ата-анам жібермейді. Туған күн қыздың туған күні ғой. Өзінің туған күні, иә. Сіз барып неге құттықтамасқа мүмкін сол жерде себеп болып, ата-анасымен танысып па, бір ауыз сөз айтып па, білмеймін. Мен ол жерде бәрібір танысқанмен, Анна ханым, мына жерге алып келсем, иә, мен үйіме сразу апаруға болмайды ғой, ол ыңғайсыз ғой, қыз баласын өзім үйіме әкеп тұрғызу деген сияқты. Ал егер өзі осы жақта бір ай тұрды, көрді бәрінше, Алматыда болмайтын екен, мен ойымша көрді, ол қыздармен де тұрып көрді, төрт қыз тұрдық дейді, тұрып көрді, болмағаннан кейін жұмыс ештеңе таппағаннан кейін мына жақтан болашағын елестетпегеннен кейін кетті, болды. Жақсы, енді түсіндім, мына жерде Жанеркенің ол сұрақты қоюы, Мадинаның пікір білдіруі, жалпы ара қатынасқа келген кезде ер азаматтар кішкене қадам жасауға қорқақтай ма, қыз баласы болғаннан кейін күтеді деген ой айтып жатыр. Менің түсінгенім бойынша жоқ, жоқ демеңіз, або, мен қыздардың қойған сұрағына байланысты өзімнің ойымды айтып жатырмын. Неге ер азаматтар соңына дейін апармайды, бір амалын тауып барып, егер де қыз ұнайтын болса, өзіне қарату жолдарын табу үш еді деп түсініп отырмын мен қыздардың айтып қан ойынан. Ерасыл, мына жерде деген
Майдина жаңа айтқан сөзіне мә қасқа деген деп тұрды. Былай жаман тие кетті де, 30-да орда бұзбасаңыз 40-та қамал алмайсыз ғой деп, бірінші жасына, екіншіден осы күнге дейін дым бітірмедіңіз ғой дегендей. Бұл жерде білмеймін былай жігіттерге сендер айтасыздар, иә, еркек бірінші қадам жасау керек, еркек деген қызға қолын жеткізу керек. Бірақ қыздарды ойлаймын да андай деген кішкене көңіл бөле берген сайын өзінше өкіп кете ма деп. Мысалы деген алдыңғы эфирде Самат ағамыз айтқан болатын, болашақта жақсы болып жатса жұп болып қалуымыз мүмкін. Оның да адамы алыс емес деп, мысалы алдында ескертіп айтып кетті. Оны қыз естіді. Бірақ содан кейін Астанаға кетіп қалды да енді. Самат ағамыз мысалы неге артынан бармайсыңдар дейді. Сұрақ қойғым келеді. Неге артынан Самат ағамыз бару керек мысалы? Қыздың артынан жүгіріп кету керек. Жоқ, қалай еркек қой өзі қыз кетіп қалды да одан кейін деген. Болды, мен ата-анам қарсы, мен барғым келмейді саған деп, қалай Самат ағамыз соны алып, артынан жүгіріп кетіп қап, барып сол жерде алып келу керек пе мысалы сен деген ата-анасына қарсы шығып былай деген менмендігімен жігіт алып келу керек дейсің, иә? Қалай сонда мына жерде ата-анасын батасын алмай келісімін алмай разылығын алмайды, мысалы қыз барып алып қашып келіп алса сен айтасыңдар, сендер жабайы алып қашып кетесіңдер, әке баласыңдар ғой депсің да. Ал бармаса жағаласпай тұра тұршы, айтып отырмын. Мына немене бір қазір сөз береді, сөйлейсіңдер ғой, құрсын жағаласып не бәле. Мына жерде білмеймін мен деген мысалы жаңағыдай Жанерке деген айтып кетті ғой, былай айтқым келеді, мен олжастың сабырлығына тағы да риза болып отырмын да. Самат ағаға тию арқылы олжасқа былш ете алды, таяқтың бір ұшы дегенші. Бұл жерде мысалы мен олжас сияқты болуды армандаймын, қыздың көңілін табуды армандаймын да, гүл беріп әрдайым деген қыздың көңілін тапқым келеді. Ал бірақ бұл жерде кешеде болған тақырып неғып отырсың дегендей, мысалы деген дайын отқан қызым мен де алып кетсе дегендей, мысалы қазір тағы да Самат ағадан басталды, қыздың артынан сондай бар. Жігіт әрине күреседі, бірақ деген қыз деген керек емес деп ары қарап тұрса не істейсің, оны барып аяғына жалынасың ба бұл жерде? Болмайды деп тұр ғой, ата-анам қарсы, болмайды, келмей-ақ қой деп. Жақсы, Жанерке. Жанерке. Ерасыл, бұл жерде ешқандай да мен через Самат олжасқа тигізетін ойым болған жоқ. Шынымды айтсам, күресетін жігіт болса, олжастай күресін. Өйткені осы қалым тарихы бойынша ешқандай олжас сияқты ешкім күреспеген, мен саған айтайын. Өйткені төрт рет бетін қайтарса да, бесінші рет до конца аяғына дейін күрескен олжас болатын. Бұл жерде ешқандай да олжасқа тигізіп отырған жоқпын. Иә, мүмкін кешегі дәл қазіргі уақытта олжас екеуміздің арамызда қарым-қатынасымызда осындай бір мәселе бар шығар, кризис болып жатқан шығар, түсініспеушілік болып жатқан шығар, бірақ ешқандай да олжасқа тигізетіндей амал көріп тұрған жоқпын бұл жерде, Ерасыл. Мен айта салайын, енді сен ойында мысалы жеңеше, жарайды, сізде ойыңызда ондай ештеңе жоқ шығар, бірақ мында қаншама көрермен отыр, қатысушылар отыр, бәрі ойлайды. Сіз просто Саматқа сұрақ қою арқылы олжасқа айта кетесіз, мысалы олжас неғып отырсын, босай тез-тез, отыра берем ба мен осы жерде дегендей, сондай бәрі солай түсінеді біріншіден. И одан кейін мысалы олжасты деген білмеймін бағалау керек деп ойлаймын да. Кеше де айтып жатсың, онда тоқтау тұра тұр шығырсың, жағаласпай жайлап жайлап қыздар жігіттер. Мысалы кеше де деген ортада болған тақырыпта деген айтты ғой, мысалы осы жерде онда тоқтатсақ тоқтатпасақ. Олжас мысалы деген білемін де мен деген ойланып жүр, ол деген айтты бір рет аузым күйгеннен кейін екінші рет үрлеп ішемін дегендей. Ол мысалы кез келген еркек ойланады, ол деген қызбен жүріп жүрген кезде болашақта осымен жарым болады, осыны үйге алып барам, үйленемін деп ойланып жүреді, бірақ бәрі бірден бола қалмайды, күту керек те, ол сабыр болу керек деп ойлаймын мен. Жақсы, Жаннұр не дейсіз? Жалпы жаңа Мадинаның сөзіне айтқым келіп тұр. Шынымен жаңа Ерасыл айтты да, не үшін бару керек қыз қаламай тұрса. Қыз может быть өзінің несі Саматты қаламайды, Саматты қаламайды, сол үшін кетіп қалды. Егер қыз жақсы көрсе, ата-анасына да ештеңесіне де қарамай осы жерге келетін еді мен ойымша. Жоқ, кішкене айтып алайыншы ойымды. Жалпы қыздарға көп нәрсе жақпайды да, ұнамайды. Қыздар сыйлық сыйласа да ұнамайды, қызғанса да ұнамайды, қызғанбаса сірә ұнамайды. Енді қыздар сендерге не жетпейді, мен шынымды айтайын, шынын айту керек қой, не жетпейді. Наргиза. Не жетпейді. Жоқ, енді қара, қызғанса қызғанды дейсіңдер, қызғанбаса қызғанбады дейсіңдер, сыйлық берсе берді дейсіңдер, бермесе сірә әңгіме айтасыңдар, көңіл бөліп жатыр, не істеп жатыр, бірақ сендерге ештеңе жақпайды. Шыны керек қой, мойындау керек қой қыздар. Мойындаңдаршы ештеңе жақпайтынын. Тырнақ астынан кір іздеп отырасыңдар. Сұрақ қоя кетейінші айтқанда. Жаннұр, осы тұста саған сұрақ қоя кетейінші, сонда саған бір ер азамат ұнаса, өзің барып сезімін білдіресің ба деген сұрақ туындайды. Мен егер шынымен де ер азамат ұнаса... Басқа қалаға ұшып баруға дайынсың ба жалпы?
өзің сезімді білдіру үшін. Енді сұрағына жауап берейін. Егер мен ер азамат маған ұнап тұрса, мен ішімдегі сезімді ешқашан жасырмай айтамын. Бірақ артынан ұшып барып, мен ер азаматтың алдында олай дәрежемді ешқашан түсірмеймін. Егер мен алдында тұратын болса, мен айтамын оған. Жоқ, осы тұста айтамын деп тұрсың ғой, сонда қыздың ар намысы, ар ұяты деген нәрсе сұрақ туындайды да. Осы тұста Саматқа айтқым келіп тұр. Бұл мен сұрағыңа жауап беріп кетейінші. Бұл жерде ар намыс, ар ұят деген бұл жерде белгіленбейді. Ар намыс, ар ұят деген басқа жерде. Қай жерде? Сол есіңде болатын болсын. Қай жерде енді? Екі бұттың ортасында. Жаннұр. Жаннұр негізі, білмеймін сенің кішкене лексикаңды нужно кішкене фильтрден өткізуі сияқты. Осы күнге дейін неше рет айтамын сендерге, ойланып сөйлеңдерші, ойланып сөйлеңдер. Далада емессіздер ғой, мына жерде экран алдында адамдар көріп отыр. Кішкене тәрбие қайда, үлгі қайда кішіге? Неше рет айттым мен сендерге, ұят емес па қыздар? Қаз шығарып жіберсем тағы айтасыңдар. Шығармасам тағы көрермен айтады. Неге сөйтіп айтқызып отырсыз деп. Үнемі күннен күнге, күннен күнге сөйтіп айтам ба? Мен тіпті тәрбиеші болуға келген жоқ мұн бұл жерге? Ол сөзді айтпай-ақ та жеткізуге болады ғой. Егер де жеткіз алмайтындарыңыз бар, онда ол әңгімен бастамау керек. Наргиза. Самат жана, Мадинаның айтқан сөз есіп отырсың ғой. Жасың 30-қа келді. Білмеймін енді, жасы 30-қа келген ер азаматтың айтқан сөзі осындай болса, мен Астанаға барсам, осындай болып қалса, вдруг анам не откажет деген нәрсе не әңгіме? Білмеймін енді, 30 жастағы ер азаматтың айтқан сөзі осындай болса, 25 жастағы ер азаматтардың іс-қылығы қандай болады деген сұрақ туындайды да. Ой, айналайын-ау саған келді ғой Сымбат ханым, дұрыс па? Сізге ұнату сезімі бар деген молекуласын қолына ұстап келді ғой. Бір рет қана келіп қойған жоқ, екі рет келді, Самат, понимаешь? Екі рет келді. Неге сол қызды до конца добивать етуге? Неге қиналмайсың? Жандарыңды қиналғың келмейді. Артынан барса не болады екен ал? Ұнату сезімі бар ғой. Бұл жерде ер азаматтың істеген ер азаматтың жаңағы әр, білмеймін, іштегі любой нәрсе жарасады да бұл жерде, өйткені сен ер азаматсың. Ер азамат сүйсе алады, қыз қалады деген нәрсе бар ғой, Самат. Қара Наргиза, бұл жерде. Өйткені білесің ба, ер азамат қазіргі ер азаматтар білмеймін енді, кішкене әлсізденіп кеткен, барлығы емес. Қиналғылар келмейді. Наргиза, мен сені ақша құртқысы келмейді. Мүмкін осы себептен мен әлі тұрмысқа шықпай жүрген шығармын деген сондай бір пікірлер ойыма келеді да. Самат. Жақсы, Наргиза, мен сені түсіндім. Біз ол туралы сөйлескен болатынбыз. Телефонмен де сөйлестім. Барардың алдында мен ойым болды айтып тұрмын ғой. Астанаға барым келді, артынан барым келді. Одан бұрын мен звондап сұрадым қыздың көңілі қалай екен, баруға деген сияқты, барып кездесіп көруге деген сияқты. Ол кезде көп үнсіздік болды ол жақтан. Телефонда көп үнсіздік болды. Мен айттым, болашақты көресің ба деп едім. Самат, сенен ешқандай кінә жоқ. Өз кесіп айт. Іштеңе көп сөйлегенде жоқ, кесіп айт. Мен бармаймын, ата-анам жібермейді, болды деді. Ата-анам жерде саған қарсы болған жоқ қой, Самат, дұрыс па? Осы жерге келу үшін қарсы болған, саған қарсы болған жоқ қой? Енді өз айтқысы келген жоқ шығар, болашағым жоқ деп. Енді өзің сезім бар, ұсыныс бол моменті алыс емес деп алдыңғы эфирлерде айтқан жоқсың ба? Дұрыс па? Неужели біл, хотя бы ұнамаса телефон соқ, блокқа салма, басқа нөмірден хабарлас. Гүл жібер, кітап жібер, неужели осылар қиын? 30 жастағы ер азаматсың ғой, білмеймін. Медет. Болды бұл жерде көп қайталай бердің, ешқандай несі жоқ, қажеті жоқ, Наргиз. Сәке, еңсеңіз түсірмеңіз. Жоқ, сізге қыз көп. Ол негізі тарихта да қарайтын болсақ, жалпы аңыздарда да қанша жерде бар. Ер азаматтың қыз артынан барған кезі. Кезінде анау репрессия кездерінде, мысалға, күйеуін басқа жаққа жіберсе артынан барды ғой. Онда тұрған ештеңе жоқ. Қыз қазіргі таңда сондай заман, қыз баласы өз ниетін білдіргенде тұрған ештеңе жоқ. Және бұл жерде бір түсінетін, мысалы, Наргиздің көзқарасы сияқты қыздар барлығын бүгін болса екен деп қалайды да. Барлығы бүгін болса екен. Жігіт кішкене бүйтіп, кішкене енді ойланып қалса, сен көп ойланасың, сенің қолына келмейді, сен әлсіз еркексің деп қарайды. Олай емес. Барлық нәрсенің өзінің уақыты болады. Негізі ол не үшін артынан қуалап бару керек? Ол жаңағы ол алады, қыз қалады дейсің ба? Ол қыз қаламаса ол алмайды. Ол деген заңға қайшы нәрсе. Енді қарашы, жоқ, қыз еркектің жүрегін, көңілін баурап алмай тұрып, қыздар, сіздерге өтініш, аса талапшыл бола бермеңіздерші. Кішкене бір талаптарыңызды бүгін міне андай да, жүріп ішіне талаптарын жиналады да, бір күліп қараған жігітке ата-ананың бүкіл тоннасын кигізіп жібереді. Сен ана кинодан көріп алады, кітаптан оқиды, соны тұрады да, міне
зәл келетін кандидат деп ойлайды да айта береді, айта оның ондай порция информацияны адам бірден олай қортып шығара алмайды. Ақырындап кішкене байып пен қыздарстыру, қыз кішкене қулау болу керек. Егер шынымен сен сол жігіттің көңілін тапқың келсе, оған уақыт бер. Оған артық сұрақ қойма, ол барлығын өзі істейді. Қыздарға айтайын деген талап қоймастан бұрын жігітті қанаттандыра біліңдер, болды. Ал менің ойымша, ер азамат өзіне қызды көндіре алмаса, ол кішкене ер азаматтың әлсіздігі деген ұғым туындайды менде, мен өзім деп ойымша. Неге мен асықтырып жатырмын, өйткені Саматтың өзі айтқан болатын, мен тезірек отбасын құрғым келеді, жасым 30-ға келді, осылай жүре берем ба деген сияқтышы. Сол себепті мен осындай іс-әрекеттерді мысал ретінде келтірген болатын медет. Жақсы, басқа қатысушыларға мүмкіндік берейік, Мария. Мына жерде медеттің пікірімен келіспей отырмын. Себебі жігіт жақсы көрсе бәрін жасау керек қой. Енді айта кететінім, қазіргі жігіттер, менің ойымша, мне кажется, қазіргі жігіттер қорқады. Қыздардан отказ алам деп қорқады. Менің өзімнің осы жобаға келгендегі ең басты мақсаттарымның бірі сол жігіттердің қорққандығынан осы жақтан көрініп тапқым келді. Қазір мен айтып кетейін, директке маған қаншама көп адам жазады да, мен сізге барғым келеді, бірақ сіз отказ беріп қалмайсыз ба, сіз мені қабылдамай қалмайсыз ба деген сондай сияқты қорқады. Мен мына сыртқы келбетіме, түрме может қарап қорқатын шығар. Сол жігіттерге айтқым келгені, жігіттер қорықпаңыздар. Айтқыларыңыз келген нәрсені айтыңыздар, барыңыздар. Егер қыз қарсы болып атса, бізге де сіздер бізден просто намек күтесіздер да, күтпеңіздер намекті. Если қыз ұнап тұрса, барыңыздар, сөйлесіңіздер. Даже ол сізге қарамай тұрса, қаратыңыз, алыңыз, өзіңіздікін жасаңыз, жігітсіз ғой себебі. Мариям, мүмкін талаптарыңды қыз балалар кішкене талаптарын может түсірер. 500 000 зарплата, маған мынандай керек деп өз талаптарын айтқаннан кейін может қорқатын болар көбісі. Енді 500 мың табуға болады ғой, Самат? 500 мың. 500 мың депутат немесе бизнесмен келіп мына жерге келсе, мен білмеймін, ондай адам мына жерге келмейді. 500 мың табылатын депутат адамдар мына жерге келмейді. Оны шешуге болады ғой. Маржан. Қатысушылар, тыныш. Алдында қазір Жанека сөйлеп қалды ғой. Самат аға, неге артынан бармайсың, неге талпынбайсың дегенде. Осы сұрақты ол жасқа да қойғым келеді. Енді қаншадан бері көріп жүрміз, екеуі ұрсып, біраз келіспеушіліктер болып жүр. Айтпақшы, ол жас алған машинаңыз құтты болсын. Менің жеке көз қарасым, ол жас әлі де дайын емес сияқты, себебі ол жасқа жұмыс істеу керек сияқты, машина алу керек, көлік алу керек, үй алу керек, өзінің движениясын жасау керек сияқты. Жанек вообще былай жанында қалып қалды да. Ал Жанекаға тұрмысқа шығу керек, енді жасы 30-ға да таяп қалды, бала туу керек деген сияқты. Енді жалпы әйел баласының бәріміз білеміз ғой, жасы неғұрым үлкен болған сайын жалпы болашақта кішкене қиындау түседі ол жалпы. Сол себептен айтқым келіп тұр, сіздер негізі бір шешіп алу керек сияқтысыздар. Я істейсіздер, я бірге боласыздар, я бірге болмайсыздар деген нәрсе да бұл жерде. Олжас? Мағжан қарындасым, рахмет саған. Мен енді қалай айтсам болады, мен жасап жатқан нәрсемнің барлығы менің өзімнің болашағым үшін, менің болашақ отбасым үшін ғана жасап жатырмын. Басқа біреудің көңілін табу үшін емес та, сондықтан да мен ондай қатты бір асыққым келмейді. Енді қатты асыққым келмейді деп, мен 1-2 жыл созатындай жағдайда емеспін. Мен өткенде де айтып отырмын, көп ұзамай үйленетін ойым бар деп. Бірақ жаңа Сәкеннің айтып отқан ойымен де қосыламын. Негізі ащы шындық бұл, Анна ханым, өйткені қыздардың барлығы демей ақ қояйын, көпшілігі талапшыл болып кетті. Жігіттің бойынан бір енді қолынан келе береді жігіт адам, негізі істем десе істейді ғой. Қасында жақсы бір поддержка дейді ғой, жаңа қолдаушысы болса. Біздерді қолдайтын болса, біз ұшталамыз, біз қайраламыз да. Жаңағыдай қуырып отыру керек біздерді. Қуырмаса піспейді ғой. Сол қуырып отырса біздер барлығында жетеміз, тауытта қопарамыз. Бірақ қалай айтсам болады, қыз баласы саған сенгеннен кейін, өзінің уәдесін бергеннен кейін сенем саған деп қолынан ұстағаннан кейін болды ғой, еркектің артынан отқа да суға да кете беру керек қой деп ойлаймын да. Ол енді ол басын алып қашқанда емес, мысалы қиыншылық кімде болмайды, кімнің басына келіп кетпейді қиыншылық. Сондай кезде қыз баласы да сразу тек суып қалмай, кішкене сеніммен қарау керек сияқты менің ойымша. Болды ғой, жоқшылық па, баршылық па,
қандай жұмыс жасайды, қандай мамандық болады, оған қарамау керек та, әйел адам уже етегінен ұстап кете беру керек сияқты менің ойымша. Көп жағдайда қыздар кішкене сүйтіп қалады да, ой, болды сен что-то. Мына жерде хромать етіп қалдың уже, что-то сомнение кетіп бастайды, ол дұрыс емес сияқты менің ойымша. Сіздер кешегі эфирден кейін сөйлестіңіздер ма? Жанерке? Жоқ, мен барлығы деп айтқан жоқ, мүмкін Наргиз айтып отыр ма, барлығы емес ол. Кешегі эфирден кейін сөйлестіңіздер ма сыртта? Мен кеше кетіп қалдым сразу. Жанерке, қадам жасап көрдіңіз ба? Жаңа енді барлығы ол жасты құттықтап жатыр. Темір тұлпарыңыз құтты болсын, көрімдігіңізді берермін. Рахмет. Бірақ өзіңізге жеке берем. Рахмет. Неге дейсіз ғой? Жанерке я болмаса басқа достарыңыз секілді шотыңызға ақша лақтырмаймын. Жеке құттықтаған дұрыс шығар. Жанерке, құттықтап бедіңіз ол жасты, жоқ әлде біз Инстаграмнан көргенде ақша жібере салдыңыз ба? Құттықтадым, көрімдігім бердім. Енді қанша дегенмен жұппыз ғой. Дәл қазір айрылысып кеткен жоқпыз, жай ғана енді арамызда түсініспеушілік. Бірақ әлі шешілген жоқ. Ол түсініспеушілік болды деп сөйлеспеу керек емес қой. Құттықтадым, құтты болсын тағы да. Бірақ әлі де отырсыздар бір-бірлеріңізге қарамай. Бүгін емес, бүгін сіздерге уақыт берейін, тағы да сөйлесіңіздер. Өйткені біз бір ай, екі ай бойы осы мәселені талқыламаймыз ғой, уақыт өтіп жатыр. Сіздердің бірге болғандарыңызды қалаймын, білмеймін, екі тараптың шешімі қандай болар екен. Ертең эфирде ортаға шығып айтарсыздар деген ойдамын. Бір шешімге келіңіздер, енді екі жақта отыра бермей. Бүгін білмеймін, ақылдасып келдіңіздер ма? Енді сөйлеспегендеріңізге қарағанда ақылдаспаған сияқтысыздар. Бірақ сезіп келдіңіздер ғой бір-бірлеріңізді, бірдей киініп алыпсыздар. Мадина, қосарыңыз бар ма бұл тақырыпқа? Мен айтып кетейін деп едім, мына жақта айтады да. Қыз баласы кішкене поддержка беру керек дейді да. Поддержканы беріп жатыр Жанерке. Беруіндей-ақ беріп жатыр. Былай да беріп жатыр, былай да беріп жатыр. Бірақ Олжас егер де сол эфирде ана жерде мен де дайым ғой деген әңгімені айтпаса, Олжас ол жайлы ойламайтын деді. Ана машинасын ойлап, үйін ойлап, қызын ойлап сөйтіп жүре беретін еді да, Жанерке бір орында қалып қалатын еді. Жанеркенде ішкі сезімі бар, айтқысы келеді, бірақ сол кезде күлу арқылы жеткізді, бірақ ол да ішінде бір мұң шығар, ол қыз баласын түсіне білу керек. Жаныңды әдемі қылып алып жүрудің орнына, әйел қылып алып жүруге қалай қарайсың? Мысалы, сол сұрақ осы жерде көтерілмейтін болса, сен вообще ол нәрсені ойламайтын да едің. Қазір айтасың, мен машинамды алып алайын, анауымды алып алайын, науымды істеп алайын дейсің. Уақыт өтіп жатыр, қыз баланың да уақыты келді. Мысалы, мен айтамын, жігіттер айтады ғой біздерге, қыздарға, мал бас екеуі болмай, мал екеуі болмай, төртеуі болмайды дейді, бірақ өздері сол әңгімелеріне қарсы келіп жатыр. Және де мына жақта Ерасылға айтарым, Ерасыл айқайлайды бізге. Біздің бір әкемсің ба, шешемсің ба, неменеге айқайлайсың? Айқайламай кішкене. Бізде мысалы пікір айтып отқан кезде пыс-пыс етіп отырады, біз үндемей өзіміздің ойымызды әрең жеткізуге тырысамыз. Жақсы, Мадина. Айқайлаудың қажеті жоқ. Жақсы. Және де Ерасыл саған айтарым, сенің де аталарың, менің де аталарым кезінде Самат аға сияқты ренжімеңіз енді, ынжық болмаған. Жақсы, жарайды, Мадина. Пікіріңізді естідік. Енді Самат, сіз жалғыз өзіңіз отырсыз, қыздың тарапынан сондай шешім келді деп айтып жатсыз, ата-анасы қарсы, сезім болған жоқ секілді деп айтып жатсыз. Сонда таныстық тоқтады деп қабылдайық па шешімді? Иә, таныстық тоқтады. Бүгінде WhatsApp-та жіберген сөздер бар еді, екеуміз сөйлескен. Енді қазір бізде кішкене уақыт болмай тұр. Нақты шешіміңіз таныстық тоқтады, ешқандай қадам жасалмайды сіздің тарапыңыздан. И күтпейсіз де Сымбатты. Дұрыс түсіндік па? Иә, мен екі уже бір 10 күн күттім ғой. Жақсы, түсінікті. Таныстық тоқтады, Самат орныңызға жайғасыңыз.